Денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің күніне орай дәрігерлер аллеясындағы ескерткішке медицина саласының мамандары гүл шоқтарын қойды. Пандемия кезінде көз жұмған ақ халаттылардың ерлігін еске алып, бір минут үнсіздік жарияланды. Дүниеден өткен абзал жандарға құрмет көрсетуге медицина саласының мамандары жиналды. Пандемия кезінде ауыр дертпен күрескен дәрігерлердің еңбегі ел есінде. Облыс бойынша 15 дәрігер жұқпалы аурудан көз жұмған. Өзгенің өмірін өзінен биік қойған жандарға аллеяда ескерткіш орнатылған еді. Гиппократтың антына өмірінің соңына дейін берік болған жандарды әріптестері жыл сайын еске алып, құрмет көрсетуді дәстүрге айналдырып келеді. Мы сегодня все собрались на аллее медицинских. Бүгін барлығымыз медицина қызметкерлерінің аллеясына жиналдық. 2001 жылы санитарлық қызметтің мамандары негізін қалаған еді. Кейін өзге де әріптестеріміз қолдап қосылды. Күні кеше қайырымдылық акциясына таза сенбілік ұйымдастырылды. Гүл отырғыздық. Бұл отан соғысында тың игеру жылдарында және пандемия кезінде жұмыс істеген медицина қызметкерлерінің құрметіне өткізілген шара. Бүгінде облыста 560-тан астам денсаулық сақтау мекемесі бар. Оның 500-дейі амбулаториялық емханалық ұйым. Аймақта бұл жүйеде 8000-нан астам маман жұмыс істейді. Өңірде медицина саласы басты назарда. Медицина наша продвигается вперед. Қазіргі медицина жыл озған сайын қарыштап дамып келеді. Қаржылық қолдаудың арқасында медицина саласына мамандар да тартылуда. Бұл жұмыстың барлығы өңір тұрғындарының игілігі үшін жасалып жатыр. Айта кетейік, бүгінде кадр тапшылығы біршама азайды. Ауылдық жерге жас мамандарды тарту мақсатында көтерме ақыны 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріне дейін көтеру туралы ұсыныс қарастырылуда. Сонымен қатар облыс әкімі мамандарды даярлау үшін 50 грант бөлді. Кадрлар тапшылығы мәселесі біршама азайғанымен әлі де өзекті. Терапевт, акушер-гинеколог, педиатр, хирург мамандар әлі де жетіспейді. Лиза Гүлшаменова, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат.